Анау мынау деп, по факту айтшы, конкретно көрдің ба? Атын, бәрін айтшы. Ал маған просто аузым бар дейді да, айта салады, но бірақ өзіне тақалғанда мен білем, бірақ өзі айтсын дейді. Айтшы, ал сен білесің ғой, айтшы, ал. Ал, Айбат мырза, өзіңізді тыңдап тұрмыз. Жоқ, айтайын, айтайын. Айтатын айыбы жоқ. Мен өзім былай енді, догадка дейді ғой. Байқағаныңыз бойынша. Байқағаным бойынша, иә, арамызда бір қызбен жай сөйлесу бар ма, бір сырласы бар ма, сондай деп ойлаймын. Мөлдір? А? Мөлдір? Жоқ, Мөлдір емес, қатысы Мөлдір емес. Басқа ма уже? Мен өзім ойлаймын, Айзамен деп ше. Жоқ, Диана ханым, мен бұл кісілердің неге Айза. олай ойлап отырғанын да білемін. Жалпы да, неге олай, не себепті олай ойлап отырғанын да білемін. Бірақ мына Айбат дейтін адам бар ғой, мен дос болатын адам емес екенсің, тап бар ғой. Неге Сырыңызды айтайын ба? айтып қойды ма? Жоқ, сырымды емес. Диана ханым, біз именно сол күні болдық бірге да, Айбат болды, Эдуард да болды, иә. Сен содан бастап айтып жатырсың ғой. Просто мынандай мәселе ғой, Диана ханым, осында айтылмайтын нәрсе ғой. Жылады, сықтады Айза да, иә, қатты жылап, қатты көңіліне қатты бір нәрсе тиген, тиді да осында. И шыққан кезінде, иә, қолдау ретінде, как бы дос ретінде, мен прям енді қыз ретінде емес, бір гүл беріп, не надо, көңілін түсірме деген сияқты айтқаным болған. Иә, мен Айзаның сторисін Иә, білемін. Айзаның Гүлді сторисін. көрсеткен. Иә, сол Қандай стористардан әдемі кейін мен біліп раушан отырмын. гүл! Маған бұл гүлді Сұлтан берді. Және, Хадиша, сізге сұрақ. Сіз айттыңыз, бір қыз бар деп. Ол Айза ма? Иә, Диана ханым, енді алдында Екі адам, Сұлтан, бізде екі қатысушы айтып. Енді айтады осы, не үшін мен олай, не үшін айттым да? Мен без факт сөйлемейтін, без факт сөйлемейтін адам ғой негізі, фактпен сөйлеймін всегда. Және де мен не байқап қалдым? Сыртта бәріміз кетіп бара жатырық, Айжанмен кім, Айза сыртта анау мына жақта сөйлесіп тұр екен. Сөйлесіп, екеуі бірдеңе шешіп жатты. Сол кезде Айжан мына жаққа кетіп қалды да өзімен өзі, и Айза ана жерде отырып қалды. Содан кейін бір сәтте бүйтіп Айжанмен сөйлесіп тұрған кезде Сұлтан өзінен өзі барып, Айзаның қасына барып, бір жарты сағаттай сөйлескен шығар енді, білмеймін не сөйлескен. Айза жылап отыр ана жерде. Енді бірдеңе түсіндіргісі келіп, жаңағы ше, жұбатқысы келіп қасында. Ей, басқа да адамдар бар ғой, мысалы, неге именно сен деймін да, барып Жоқ, қасында Диана ханым, жұбатып. мен бұл Неге жерге Айжанды жауап бере бірде салайыншы тағы бірде да. көрсең, неге Айжанды жұбатпадың деймін да сол кезде. Жоқ, енді Просто да, Диана енді ханым, айтайын мынандай дейінші, ғой, Диана мен жоғары Сұлтан. қарай. Анау мынау деп, по факту айтшы, конкретно көрдің ба? Атын, бәрін айтшы. Ал маған просто аузым бар дейді да, айта салады, но бірақ